Ал, Арман, қош келдің. Иә, қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам, көңіл күйің қалай? Керемет. Ендеше, мархабат, төрлетіңіз. Рахмет. Көр сіздікі. Иә, қымбат көрермен, Арман Қоңырға өнер барысы жайлы сұрақтарыңыз болса, қоюға мархабат, мен оқитын боламын. Сонымен, Арке, дайындық қалай? Өнер барысы намай, жалпы ма? Өнер барысы. Өнер барысы қыз болып тұр ғой қазір шыққанға, себебі өзі де қатысып қалып жатыр биыл. Иә, жұғысты болсын. Дайындығыңыз қалай? Енді дайындық жаман емес. Жалпы спортта әрдайым жүремін ғой. Күрес болмасын, футбол, футбол болмаса тренажерный зал деген сияқты. Әрдайым спортта жүруге тырысамын. Өйткені спорт деген ол энергия. Бізге энергия өте қажет. Энергиядан жақсылық жасауға, бүкіл нәрсеге энергиядан ғой. Адамның энергиясы болса, көп нәрсе жасауға болады. Сол үшін спортта жүруге тырысамын. Өнер барысында дайындық жаман емес. Енді осы жылы поясты қорғау керек. Сол үшін енді осы жылғы дода бір қызық болайын тұрған сияқты. Болайын деп тұр, иә. 16-шы 90 еліміздің тұғыр биік тәуелсіздігіміздің қарсаңында болады. Оның үстіне енді сіз футболшы екеніңізді жақсы білеміз. Енді осы футбол мен осы күрестің арасында қалай негізі пайдасы бар ма? Яғни сізге септігін тигізіп жатыр ма? Иә, алғашқы рет залға келген кезде мен ойлаған пайдасы жоқ шығар деп. Бірақ күресте аяқ деген өте маңызды екен. Өйткені барлық спорттар аяқтан байланысты ғой. Аяғың мықты болса, жаңа кілемге құламайсың деген сияқты, жаңа нық тұрасың жерде. Сол үшін аяқтың күшімен сол бірінші жарысты жеңдім деп ойлаймын. Қандай керемет. Қымбатты өнер барысынан қатысушылар, яғни 70 пен 80 килограммға дейінгі қатысушылар, арманмен шыққыларыңыз келсе, ол үшін арманның аяғын зерттеңіздер. Енді биыл жарыс төрт салмақта болады ғой. Сіз қай салмақта, қанша салмақта қатысасыз? 75-80 арасында боламын. Енді осы бүгін таңғы бағдарламасына сізбен бірге және Аян Өтепбергенді шақырып ек, ол дайындығым бар, спорт залға баруым керек деп келмей қойды. Соған қарағанда арада бір дұрыс, енді Аян дайындалып жатқан шығар қазіргі таңда. Иә, Аян менді барлығы айтады, басты қарсыласым деп, өйткені алдыңғы жылы финалда кездескенбіз. Енді маған дайындығы арнайы мен үшін дайындалып жатқан сияқты, алдынан өзің көрдің ғой. Соған дайындалсын. Біз еркін осылай келеміз, особо қиналмай, дайындалмай деген сияқты. Алып кетеміз дейсіз. Иә, Құдай қаласа. Иә, Аян, дайындал. Арман сөзін тыңдадың ғой, иә? Дайындал, дайындал, дайындал. Енді шынымен де биылғы сайыстың ерекшелігі неде? Ерекшелігі енді жыл сайын мен осымен үшінші рет қатысайын деп жатырмын. Үшінші рет? Топтық кезеңде сіз деген басынадыңыз, иә? Иә, бірінші рет топтық кезең болды командаға. Ол кезде жаңағы біздің команда бірінші орын алған. Енді одан кейін барып, жаңағы өзіміздің жекелей, өзіміздің салмағымызда ол кезде де бірінші орын алдым деп мақтана берген. Қандай керемет. Енді осы үшінші рет болайын деп жатыр. Не деймін енді? Енді былай болсын, Арекенді менде 80-90 килограммға дейінгі салмақты бақсынайтын болам. Егер сіз 80 килограммда биыл осы поясты тағы да қорғап қалсаңыз, онда мен келесі наурызда болатын сайыста салмағымды қуалап, 80-ге дейінгі салмақты бақсынайтын болам. Сізді дайындалыңыз деп. Шынымен де биыл Шерхан бірінші рет қатысқалы жатыр. Сіз енді үшінші рет қатысқалы отырсыз, е? Енді Шерханға қандай да бір айтар ақыл кеңестеріңіз болса? Былай байқаймын, Шерхан жаңағы спорттан хабары бар жігіт сияқты, былай біз енді сразу танимыз ғой. Жаңа дене бітімінен енді сәттілік, ең бастысы жаңағы тренировка бөлек, жаңағы халықтың алдында жаңағы камераға бөлек қой, білесің ғой. Қиындау, ол жерде жаңағы не болады, қобалжу деген нәрсе болады. Жаңып кету деген нәрсе болады. Арманды көріп жаңып кеткен жоқсың ба? Жоқ, жоқ, жаңған жоқпын. Біз әртүрлі салмақтамыз ғой. Келесі жолы енді. Құдай қаласа, келесі жолы кім біледі енді. Мен әлде Арекең жаңып кетуі мүмкін. Бірақ дегенмен де ол жерде бар ғой, бота. Жарыс, сахна бөлек, ол залда дайындалған мүлдем бөлек. Ана жерде атмосфераны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Ол жерде қаншама миллиондаған халық бар. Сен ол жерде Арман Қоңыр деп шақырғанның өзі кәдімгідей жүрегің бір алып ұшып, мен қазір қайдан неден бастаймын деген бір сұрақтар болады ғой негізінен. Иә, өйткені біраз жаңа өнер адамдарымыз, аттарын айтпай қояйын, сол дайындық жақсы болды да, бірақ сол жерде жанып кетіп жатты. Сөйтіп жеңіліп, содан кейін барып жаңағы жасай алатын нәрсесін жасай алмай қалды ғой. Негізі мен сол енді өнер барысы, иә, басталды. 2 жыл болды ғой осы өнер барысы болып келе жатқаны. Сол басталғаннан бастап мен залға өзім қатысып жүрдім. Сол кезде біздің енді аға бауырларымыз, енді әншісі бар, актері бар, қаншама өнерпаздарымыз сол жерде бір залда дайындалдық. Жақсы нәтиже. Қанша уақыт дайындаласың?
Енді қалай айтсам болады? 2 жыл бұрын қатысасың деді. Жақсы. 2 жыл бұрын. 2 жыл дайындалғансың ба? Жоқ, ол мен айтайын да, сен дайындалып жүрдім, қатысасың деді. Сосын тағы да қатыса алмай қалдым. Ой, жарайды деп залдан кетіп қалдым. Аптасына бір рет барам, қатысасың деді. Жоқ, содан кейін енді араға қанша бір 4-5 рет барған шығармыз залға. Ана жерде қаншама біздің ағаларымыз жақсы нәтиже көрсетті. Жарысқа шығып еді, бітті ғой, жаңып кетті ғой ана жерде. Үйреткен нелер қайда, әдістер қайда деп. Бірақ дегенмен де негіз бар ғой. Арке, енді биыл сіз өзіңізді енді аянды басқа қарсылас деп есептейсіз бе жалпы? Аяннан бөлек тағы да енді бар шығар енді. Қаншама? Иә, енді қатысушылар. Негізінде енді бұл жерде барлығы любительдер деп айтуға болады, өйткені профессионалдық спортсмен жоқ қой. Әркімнен бір нәрсе күтуге болады. Жаңа қатысушылар өте көп. Соның ішінде жаңағы Рүстем Жанманов, мысалы ол да спортқа жаңағы икемі бар жігіт екен көрініп тұр. Сол үшін бұл жерде біз Аян екеуміздің өзіміздің жеке өзіміздің қарсылығымыз ғой. Ал қалғандар мысалы өздерінің пландары бар. Қалғандары бізге қызық емес дейсіз. Ондай нәрсе жоқ. Енді әрине барлығы алаң қалауымен болады деп ойлаймын. Біздің енді басы жаңа әрекет қой, дайындалу, еңбек ету, қалған алаң қалауымен болады. Менің ойымша бозгілем ішетініз. Иә, сияқты. Бақшау ма, бапшау ма, барлығы бозгілемді белгілі болады ғой негізінен. Ол жерде болды, сен жаттықтырушың да жоқ, бір алла болды. Сен еңбек ету деп қалдыңыз ғой, енді бүгінгі тақырыпқа келетін болсақ, бүгінгі біздің тақырыбымыз бірінші, сіз үшін еңбек пе, әлде талант па? Мен үшін еңбек. Көрдің бе Шерхан? Мен үшін талант деп отыр. Талантты болғаннан кейін айтып отырмын. Иә, өзіңді болатын достарын белгіледі, бұл жерде айту керек негізі. Бір пайыз талант, 99% еңбек деп отырмыз. Менің ойымша еңбектің ұшқыны талант деп ойлаймын енді. Талант, талап, талпыныс деп енді осыдан енді түсіріп. Негізінде менің өз ойым, егер де ол кез келген саланың өзін соған икемі болса, ары қарай еңбектен сияқты еңбек етсең, Алла тағала береді ғой. Ең басты ниет қой бірақ, иә. Ниет. Икем, ниет. Көңілің соған ауып тұрса неге жасамасқа кез келген. Енді бүгін енді сізге кішігірім қызды сұрақ қойғым келіп отырды. 2020 жылы сіздердің топтарыңыз бірінші орын алған болатын. Сол кезде сіздер 4 миллион теңге жеңіп алдыңыздар. Сол ақшаны қайда құрттыңыздар? Иә, ол енді басты сұрақ қой. Жаңағы интернетке салып жатамыз, барлығы жазады ғой. Енді не қалай құртасыздар деген сияқты. Шынын айтсам есімде жоқ. 2000 қанша жыл болды? 2022 жыл өтті ғой енді. Есімде жоқ. Ұмытатындай болды ма? Иә, өйткені ол жерде бірден бермейді ол ақшаны. Біраз уақыт өткеннен кейін береді, өйткені жаңағы документация мәселесі бар. Бірақ иә, енді керек нәрсе жарытқан шығармын. Енді өзіңіздің бапкерлеріңізге бөлісіп бердіңіздер ма? Ол жерде ол да бар, жаңағы біздің командада 5 адам болды. Қателеспесем 5 адам, сол 5 адамға бөлінді ғой. 5 адамға бөлінген кезде былай-былай 800 мыңнан түсті ғой. Оны бапкерлерге береміз, оны жуамыз, үйге жеткен кезде оның ішінен түк қалмайын деп тұр ғой. Оның үстіне күтесің ақшаны. Иә, бұл жерде көбісі ойлап қалуы мүмкін, біз жаңағы ақша үшін қатысамыз деп, олай емес. Негізінде басты мақсат бұл жерде ұлттық спортты, жалпы спортты насихаттау жастарға, өйткені бізді көптеген адамдар көреді. Осы өнер барысы ұйымдастырған себебі де осы танымал адамдар арқылы жастарға насихаттау ғой. Сол мақсатты негізінде басты неге қоямыз біз өзімізде. Жаңағы мен қатысып жатқан есебінен хотя бы бір адам жаңағы спортқа келсе, осы жалпы спортқа, ұлттық спортқа күреске келіп жатса, мен үшін сол жетістік. Әрине. Ал ақша деген ол бонус қой. Артық болмайды. Иә, қымбат көрермендер, көрдіңіздер ғой, өнер барысына қатысатын қатысушылар ақша үшін емес, өскелең ұрпақ үшін, жастар үшін. Жаңа ғасыр өркениет аспаны, жастар болашақтың дастаны 3-ші мыңжылдықта жарқырасын, жалындасын, еліміздің жалындаған жастарына арнап қой. Қандай керемет. Енді Алмырза, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді өзіңіз білесіз, біздің уақыт шектеулі. Енді сізге тек қана жеңіс тілейміз, жеңіспен оралыңыз. Құдай қаласа, енді сіздің жолыңызды Шерханға да берсін.